Бүгін мектептің педагогтарымен және мектеп қызметкерлерімен «Демалыңыз, өзіңізге көңіл күй сыйлаңыз» акциясын бастаймын. Так, саламатсыз, Азамат ағай. Мына жерде сіз «Демалыңыз және көңіл күй сыйлаңыз» акциясына. Саламатсыз. Демалыңыз. Жұмабек Тәшенов мектебінде мектептегі психология апталығы жоспарына сәйкес мектеп педагогтарымен және қызметкерлерімен «Демалыңыз, өзіңізге көңіл күй сыйлаңыз» акциясы өтілді. Акцияның мақсаты – педагогтердің көңіл күйін көтеру, психологиялық мәдениетін қалыптастыру, психологиялық денсаулығын нығайтуға көмек беру. Акцияға барлық ұстаздар мен мектеп қызметкерлері белсенді қатысып, үлестерін қосты. Сондай-ақ мұғалімдерге арналған «Эмоциялар мен сезімдер» тәжірибелік сабағы өтілді. Сабақ соңында педагогтермен «Мен сенемін» атты тренинг ұйымдастырылды. Осы акцияға үлес қосқан барлық ұстаздарға, мектеп қызметкерлеріне шын жүрегімнен алғысымды білдіремін.